Мен өзімнен бастайын, өзім жөнінде айтайын, өзімнің қай жерде тұратынымды көрсетем. Мынау біздің үйіміз, таудың жиегінде тұрамыз, 200 метр қашықтықта. Бізге өте жақын. Мынау тағы да біздің үйіміздің түрі, және оның алдыңғы ауласы. Менің әкем туралы айтқым келеді. Менің әкем орталық Мексикада туған. Мына жерде көріп тұрсыздар, Мехико қаласы. Біз оны Мексикада ранчо деп атаймыз. Ол тіпті қалада емес, ауылда емес, бірнеше үй жай ғана бір жерде шоғырланған. Және менің әкем сондай ранчода туған, мынау соның туған жері. Және мына жерде кішігірім өзенді көріп тұрсыздар. Менің анам Увальда, Техаста туған. Жерді көріп тұрсыздар, белгіленген, стрелкамен белгіленген, қызылмен белгіленген жерде. Жерді Ақш пен Мексиканың шекаралас жері. Және мен Миннесотада туғанмын. Мен әке-шешем мигрант жұмысшылар болды. Олар далада бірін-бірі кездестірген. Мен Миннесота университетінде білім алдым, және менің жолым болды. Өйткен Миннесотада сол мемлекеттік мектептер болды, сонда білім алуға мүмкіндік алдым. Содан кейін магистратура мен PhD диссертациям жаздым. Оның барлығы осы білім беруге байланысты, білім берудегі саясатқа байланысты болды. Миннесота университетінде. Және менің негізгі тақырыбым осы арнайы білім беру болды. Және зерттеуші ретінде, ғалым ретінде мен осы ұзақ мерзімді зерттеулермен айналыстым. Және білім беруде қолдануға болатын әртүрлі зерттеу әдістерін қарастырып қолдандым. Бүгін біз алдында айтқандай, мен білім беру бойынша әртүрлі курстардан өттім, докторлық деңгей деді. Және докторантурада оқығанда да өте көп курстар болды. 20 кредиттіктар да болды. Және ешқандай курста бізге білім беру деген не деген сұрақты қойған жоқ. Мен осы салада жұмыс деген кезде, мен бұл өте терең философиялық тақырып сұрақ екен түсіндім. Және бұл сұрақты көп қоя бермейтінін де түсіндім. Сондықтан мен білім беру дегеніміз не деген сұраққа жауап бергім келеді. Сол туралы ойлағымыз келеді. Мына жерде зерттеулерден алынған осы анықтамалар, оларды интернеттен табуға болады. Қажет болса маған имейл жазсаңыздар болады, мен сіздерге жіберемін. Яғни қазір өте танымал болған осы анықтама. Осының барлығы философиядан келді. Мынау У. Б. Гали жазған 1956 жылы. Ол Ұлыбританиядан жаратылыстану ғылымдарынан немесе алынған бір кез келген тұжырымдаманың нақты қолданылуы даулануы мүмкін дейді. Тағы да бір нәрсе, білім берудің соңғы кездері берілген анықтамалардың барлығы, көріп тұрсыздар, шығыстағы, батыстағы әртүрлі ойшылдар берген анықтамаларды көріп отырсыздар, олардың барлығы білім берудің қаншалықты маңызды екенін көрсеткен. Қазақтың балалары білім алса жақсы болар еді деген ұлы қазақ философы. Толстойға қарайық. Осы елде және батыста Толстой осы білім беру туралы көп жазғанын білмейтін шығар. Және ол білім беру бойынша арнайы журналдарда жарияланымдар шығарған. Және орыс тілінен образование деген сөздің нақты аудармасы
жоқ деп көрсеткен және оны аудару өте қиын деп айтқан. Және осы образование деген сөзде, образование деген сөздің ағылшын тілінде нақты соған дәл келетін аудармасы жоқ деп айтқан болатын. Және оның айтқаны және образование деген тұжырымның мағынасын қамтитын нақты ағылшын тілінде сөз жоқ дейді. Аудару өте қиын бұл жерде. Осындай көп мағынаны қамтитын сөзді аудару нақты өте қиын. Мынау екі түрлі аударма. Біріншісі білім және мәдениет және оқыту деген сөздер бар, ол Винер жазған. Ал Пинчтің аудармасы қыз және сұрақ сол қалпы қалады, білім беру дегеніміз не? Мен оның анықтамасын сіздерге бермеймін. Менің өз анықтамам бар, әрине, өзімнің ойымша, пікірімше, бірақ оны сіздерге айтпаймын. Мен жалпы әлем білім беруге қалай қарайды, соны қарастырайық. Жалпы енді халықаралық деңгейде қарайтын болсақ, білім беру дегеніміз адамның негізгі құқығы. Және Біріккен ұлттар ұйымы да, ЮНЕСКО білім беруге, білім алу құқығы адамның басқа құқықтарын жүзеге асыруға қажет құқық деп атаған. Және Біріккен ұлттар ұйымы білім алу құқығын негізгі құқықтардың бірі ретінде көрсеткен. Мынаның барлығын мен оқымаймын. Бірінші параграфта мынау адам құқықтарының әмбебап декларациясы жылдар бойы ақшта да бұны ұстанады. Әр кез келген адам білім алуға құқылы, білім алу кем дегенде бастауыш және жалпы білім беру деңгейінде тегін болу керек. Қазақстан Республикасының конституциясына қарайық. Қазақстан одан ары қарай кетті, яғни ол тек қана негізгі құқық ретінде қараған жоқ. Конституция бойынша Қазақстанда азаматтарға тегін орта білім кепілдендіріледі, қамтамасыз етіледі және осы орта білім міндетті барлық азаматтар үшін. Яғни орта білім ол тегін және міндетті Қазақстан конституциясы бойынша. Мына жерде көріп отырмыз, білім алу ол адамның негізгі құқықтарының бірі. Мен осы құқықтарды даму жөнінде айттым. Елена Рузвельт осы адам құқықтарының комиссиясының төрайымы болған. Білім беру осы Қазақстанда орта білім міндетті және тегін екенін білеміз. Яғни Қазақстан халықаралық стандарттарға сәйкес жұмыс істейді. Бірақ білім алу адамдардың барлығына ортақ бір тиесілі құқық. 1,7, 1,8 миллиард адам біздің планетада белгілі бір білім алады. Яғни біз сол білім берудің белгілі бір деңгейіне енгізіледі. Яғни бала кезінде сол балабақшада білім алады, содан кейін мектепте білім алады, университетте білім алады. Яғни ұзақ уақыт бойы осы білім беру жүйесінде жүреді. Сондықтан бұл ортақ тәжірибе адамзат үшін және ортақ ұйымдастыру тәжірибелерінің бірі. Күлян және мен осы жөнде кеше сөйлескен болатымыз, ол
Алматыдағы мектепке барды, ал мен Миннесотада мектепке барғанмын. Бірақ екеумізде де сыныпқа барған кезде 20-30 оқушы сыныптас болды бізде. Бізде мұғалім болды. Олар мұғалім жоғарғы білімді адам болды, маман болды. Бізде оқулықтар болды екеумізде де. Яғни әртүрлі тілде білім алсақ та, біздің осы мектепте оқу тәжірибемізде ортақ нәрселер өте көп. Сондықтан барлық адамдарда да осы ортақ ұқсастықтар бар. Және адамдарларды бірлестіретінде осы білім беру. Ал мынау Джеффри Викерстің тұжырымы және оның айтуынша ұлттық білім беру жүйесіне қатысу адам зат тарихындағы ең көне ортақ ұйымдасқан әрекет түрі деп айтады. Бұл жерде білім беру енді өте көне адамның мінез құлқы әрекеті деп айтады. Яғни адамдар құрал жасай алатын жануар ретінде қарастырылған уақыттан бастап, кейбіреулері осы сөйлей бастағаннан кестеп пайда болды деп айтты. Кейбір жануарлар өздерінің балаларына білім береді, бірақ та адамдар сияқты емес. Және адамның баласы ұзақ уақыт бойы білім алады. Және Выготскийді көпшіліктеріңіз білетін шығарсыздар. Және оның тұжырымы бойынша 30-шы жылдардан жылдарда жазғандықтан оның идеяларды енді әлі де жетілдіруді қажет етеді. Біз тас құралдарға қараған кезде тас еңбек құралдарын жасай алады деп ойлауыңыз мүмкін оған қарап сол тас құралдарға. Жоқ, сіз жасай алмайсыз. Нүкте. Яғни біз тіпті колледж деңгейінде де 10-15 апта бойы оқытатын курс ішінде сол тас құралдарды жасап үйрене алмайсыз. Өйткені бұл процесті адамдар миллиондаған жылдар бойы жетілдіріп қалыптастырған. Және осы тас құралдары жасалғаннан кейін келесі ұрпаққа, келесі буынға сол тас құралдарды қолдануды үйрету керек болды. Өйткені сол әзер үлкен еңбекпен келген миллиондаған ғасырлар бой осы жылдар бойы қалыптасқан тас құралдарды келесі ұрпақ келгенде жоғалту өте тиімсіз еді. Біз сияқты адам баласы сияқты ешкім осы білім алуға соншалықты уақыт бөлмейді. Ешқай басқа осы табиғаттағы жануарлар түрлер. Қазір енді комментарийларыңыз немесе атайтын сұрақтарыңыз, қоятын сұрақтарыңыз немесе сындарыңыз болса айтыңыздар. Мен мәдениет және осы білім беру туралы айтқым келеді. Білім алу, білім беру ол мәдени процесс. Күлән екеуміз мектеп ғимаратына барғанымызға қарамастан, онда директор болды, мұғалімдер болды, бір орталықтанған жүйе болды, және онда білім ғылым министрлігі болды, ол министрлігі оқулықтар жасайтын, және оқу бағдарламасын жасайтын ортақ мектептерге. Ортақ нәрселеріміз көп болсақ та, біздің осы оқу процесі жөндегі ойларымыз, тәжірибеміз әртүрлі, тіл әртүрлі. Орта әртүрлі. Білім алу ол мәдени процесс. Және мен ұсынатын кітап, және 25 жыл бойы оны ұсынып жүрмін, ол Эдвард Хатчинстың кітабы «Жабайы табиғаттағы таным» деп аталады. Таным ол ойлау процесі. Фрейдқа келетін, оралатын болсақ, адамдар лабораториялық жағдайда зерттелген болатын,
және жануарлар зерттелген болатын, және жануарлар лаборатория жағдайында және еркіндікте әртүрлі әрекет ететін анықтадық, және көптеген когнитивтік танымдық зерттеулер мынадай постулат шығарды, яғни адамдарды өздерінің ортасында зерттеу керек, лабораторияда емес деп қарастырды. Хатчинс осы жабайы табиғаттағы таным кітабында Микронезия және батыс навигациялық процестерді салыстырды, яғни мыңдаған мильдеген мыңдаған шақырымдар қашықтықтарды микронезиялықтар ешқандай компассыз, ешқандай құралдарсыз сонсыз өздерін бағдарын тауып жүретін. Яғни бұл жерде олар аралдардың арасында жүрген. Осы екі түрлі когнитивтік жүйені тексеріп, зерттеп салыстырған микронезиялықтардың бұл навигация проблемасына беретін жауаптар мүлдем басқаша болып қараған. Яғни қырлар басқа қырынан қараған, навигацияға мүлдем басқа қырынан қараған батыс мәдениетімен салыстырған кезде. Яғни таным мәдениетке негізделеді. Микронезиялықтардың өзіндік бір тұжымдары бар. Ол каноэн тұрған жері және осы жердің жылжуы на байланысты. Яғни каноэ осы жерде жердің бетінде жүреді. Итака аралы деген бар. Бұл жерде бір қызығы, кейбір курстарда Итак аралы шында жоқ деп айтады. Ол навигаторлардың ойында бір пайда болған құбылыс, ойдан шығарылған арал деп айтылады. Яғни осы навигаторлардың, батыс навигаторлардың және микронезиялық навигаторлардың айырмашылығы көрсетіледі. Біреуі жақсы, біреуі жаман, біреуі дұрыс, біреуі дұрыс емес дегенді білдірмейді. Әртүрлі қырынан қарауға болады деген сөз бір нәрсені. Біз адамдар көбінесе кедергі көп қараймыз, когнитивтік кедергілерге көп көңіл бөлеміз. Әрине, бізде мида бір нәрсені таныған кезде кедергілер болады. Адамдар бұрынғы бір көне замандарға қайтадан үңілсек, көп нәрсені білмей-ақ үйренген, навигация сол салалардың біреуі. Компьютерлар көп нәрсені жасады ғой қазір, бірақ навигация бірнеше адамды қажет етті бір мақсатқа жету үшін. Бұл жерде адамдар топтасып, бір әрекеттер жасау арқылы бір нәрселерді үйрене алады. Яғни сыныпта біз көре аламыз. Мұғалім және барлық оқушылар қатысатын когнитивтік процесс білім беру. Және мұғалім мен оқушылар бірлесе отырып жұмыс істеу керек. Менің ойымша музыка бұның өте жақсы мысалы когнитивтік жүктеменің осы қатысушылардың арасында таралатын. Симфониялық оркестрға қарайтын болсақ, скрипка ойнайтындар олардың когнитивтік тапсырмасын орындау үшін олар белгілі бір уақытта бастайды, белгілі бір уақытта аяқтайды. Егер сол уақытты сақтамаса, ол дұрыс болмайды. Білім беру ол мәдени процесс. Біз балаларды осы белгілі бір мәдениет аясында оқытамыз. Ол отбасында басталады және отбасыдан тыс адамдармен қарым-қатынасқа түседі, отбасы мүшелерімен қарым-қатынасқа түседі, қоғаммен қарым-қатынасқа түседі, содан кейін бала мектепке барады. Және ақпарат пен білімнің көздері мектеп аясында әртүрлі елдерде. Математика мысалы,
математика пәнінде мәдени ықпал азырақ басқа пәндерге қарағанда. Бірақ білмеуіңіз мүмкін, тек қана екі өркениетте ғана ноль цифры бар. Ол өте маңызды деп есептейміз ғой біз. Егер ноль болмаса, осы римдік цифрларға қайтадан ауысасыздар. Содан кейін осы римдік цифрларды бар ескі кітаптарды оқыған кезде өте қиын. Мексикада ноль бар, Индияда ноль бар, яғни осы ұғым бар, ноль ұғымы. Тіпті математикада мәдени компонент бар. Бірақ жеке адам, жеке тұлға мәдени тұрғыдан құрастырылған ортада өмір сүреді. Мысалы, өсім деген сөзді ойласақ, ол қаншалықты мәдениге қатысты. Біз күнделікті қолданатын сөздерді өзіміз ойлап шығарған жоқпыз. Біз қолданатын сөздердің тамыры өте терең. Мысалы, ағылшын тіліндегі бразер сөзі, ол көне енді Еуропа тілдерінен келеді тамыры. Яғни біз сол мәдени тұрғыдан құрастырылған әлемде өмір сүреміз. Яғни мыңдаған жылдар бұрын пайда болған сандарды қолданамыз, және мыңдаған жылдар бойы өмір сүретін сөздерді қолданамыз, тілдерді қолданамыз. Көптеген ұғымдарды қолданамыз, бірақ та олар мәдени аяда өте маңызды. Менің ойымша, осы мәдениет пен білім беруді бірге қарастыру өте маңызды. Яғни, әрине, әр адамда өзіндік құқықтары бар адам ретінде, және білім алу сол маңызды міндетті негізгі құқықтарының бірі. Және бұл ұғым бізді біріктіру керек, бізді шеттетіп бөлмеу керек. Әрине, біздің мәдениет ол құндылық әрине, бірақ та басқа құнды, мәдениеттер де құнды, солай қарастыру керек. Яғни біздің мәдениеттер тең, соны есепке алу керек. Тағы сұрақтар бар ма? Сұрақтар, комментарийлар сын бар ма? Мен аудармашыны естімей тұрмын, аудармашы бар ма? Сұрақ мынадай. Білім берудің әмбебап анықтамасын беру мүмкін бе? Менің ойымша мүмкін емес. Менің ойымша әр біреуіміз бүгін таңертең жиналғандардың барлығында анықтама әр түрлі болуы мүмкін. Аударма, осы білім берудің анықтамалары өте көп. 1868 жылы Генри Барнард ол ақыштағы осы білім берудің қолдаушысы. Ол сол 60-шы жылдардың соңында мақала жазған, және ол осы білім беру комиссиясын құрастырған, құрған адамдардың бірі. Ол министрдің құрамындағы комиссия, бірақ сол министрлік деңгейге дейін өсті. Ол ақыштағы бірінші білім беру бойынша комиссия болды. Және бұл есеп 2000 беттен тұратын сол Генри Барнардтың бірінші есебі конгресске берген. Оның есебі білім беру деген не деген сұраққа жауап беріп болды. Және ол 1868 жылы білім беру деген сөзге 28 анықтама берген. Және сол кезде 28-ден әлдеқайда артығырақ, әлдеқайда көбірек анықтамалар бар деп айтқан болатын. Онда өте көп анықтамалар берілген. Және 19-шы ғасырда сол анықтамаларды жинақтаған, олардың көбі философиялық тұрғыдан жазылғандары бар.
Олар барлығы еуропалықтар. Ол кезде Индия, қиыр шығыс, немесе Азияға көп бармаған білмеген. Сонымен білім беру дегеніміз не? Философ міндетті түрде, кез келген философ осы білім беру деген не деген сұраққа келіп тірелген. Әйтеуір бір кезеңде өзінің өмірінде. Көптеген философтардың кітаптары Вольтер, Мил, Аристотель, Конфуций, Жапонияда. Мен жапон тілде сөйлей алмаймын. Фукаяма ғой дейма, дұрыс айтсам атын. Философтардың көпшілігі осы сұраққа жауап іздеді. Философтардың түсінуінше осы адам баласына, адамзатқа білім берудің қаншалықты маңызды екен түсіне білді. Ол философиялық сұрақ болды, және менің ойымша, әлде сол даулы тұжымдама ретінде қалады. Ол жалпы өзінің мәні, мағынасы сондай болғандықтан, біз жалпы тек қана сол кім білім беруді қалай анықтайтын білуіміз әрине дұрыс. Бұл жерде менің анықтамам, ең дұрыс анықтама деп тұжымдаудың қажеті жоқ. Және біз бір нәрсені даулы күмәнді нәрсе ретінде қабылдайтын болсақ, біздің осы саладағы біліміз ары қарай өсе береді. Өйткені біз тек қана бір анықтаманы қатып қалған сол нағыз дұрыс анықтама деп қабылдамаймыз. Басқа адамдардың да анықтамаларын, пікірлерін ескереміз. Білім беру саласындағы біздің ортақ тәжірибемізге сүйене отырып, кейбір нәрселерге келісетін шығармыз. Білім беру дегеніміз ол мәдени процесс, ол адамға өте маңызды негізгі құқықтарының бірі. Тағы да бір рет сұрайын, сұрақтар, комментарийлар, немесе сыни пікірлер бар ма? Арғарай қатысушылар осы білім беру дегеніміз не деген талқылауды жалғастырады деген үміттемін, және оған өз анықтамасын жасауға тырысатын шығар. Сорен Хок мырза, осы чатта әлі де сұрақ жоқ. Мен сұрақ қояйын өзім. Ричард Докинста кітап бар. Ол өзімшіл ген деп аталады. Және онда өзімшіл ген деген кітапта мәдени код деген ұғым бар. Яғни мәдениеттің, соның ішінде білім берудің ықпалы. Яғни адамның генетикалық тұрғыдан әуестігі болуы мүмкін, және оны құрылымдық кодпен салыстырады. Көптеген мамандардың ойынша мәдениет геннен де, генетикалық осы әуестіктен де ықпалы жоғары деп айтады. Бірақ оған да қарсы адамдар бар ғой. Яғни адамның тәрбиеленетін, өмір сүретін ортасы, оған оның шыққан тегінен, генінен әлдеқайда көбірек ықпал етеді деп айтады. Сол ұғымға қалай қарайсыздар? Бұл жерде адамзат жөнінде, қазіргі жағдай жөнінде айту өте қиын, пессимист сияқты көрінбеу үшін. Бірақ менің жолым болды. Мен өзім қалаған заттардың көбін жасап үлгердім, бірақ осыны айта отыра, соңғы 100 жылда өнімді болды деп айтуға болады. Және Совет одағында, бұрынғы Совет одағының елдері бұл жөнінде көп біледі деп ойлаймын. Докин туралы айтатын болсақ, когнитивтік ғалымдарда, енді эволюциялық тұрғыдан қарайтын болсақ, белгілі бір кезеңде, бір уақытта Африкада адам тасты алып, онымен бір нәрсе істеді, және сол тасты құрал ретінде қолдануды үйренді. Адамдар ә,
тастың үшкір жағымен жануардың етін кесуге болатынын түсінген кезде тағы да бір жаңа кезеңге, жаңа бір сатыға көтерілдік. Өйткені адамның тісі жануардың етін жеуге онша келіңкіремейді. Бұл эволюцияның шегінен шығуға мүмкіндік берді ме бізге? Өйткені физиологиялық тұрғыдан біз эволюцияға ұшыраған жоқпыз. Өйткені үлкен жыртқыш аңдардай дамыған жоқпыз денеміз жағынан, бірақ басқа құралдарды дамыттық. Біз мәдени ақпараттың пирамидасының ең үстіңгі жағында отырмыз. Бұл енді үлкен өте алып пирамида. Мен кітап жазып жатырмын, ол білім беру жүйесін зерттеу деп аталады. Және мен Докинстің осы мәдениет туралы айтқан кезде эволюциялық факт сияқты болып көрінеді. Мәдениеттің жасағаны ол адамдарға олардың физиологиялық мүмкіндіктерінен тыс шығуға, дамуға мүмкіндік берді. Осы туралы ойлансаңыз, ешқандай адам Астана климатында өмір сүре алмасы еді. Яғни, киім болмаса, тұрғын үй болмаса, киімді жасау керек. Мәдениет не істеді? Мәдениет біздің физиологиялық мүмкіндіктерімізден асуға мүмкіндік берді. Экваторда тұратын адамдар бар, шөлейт жерлерде тұратындар бар, үлкен тауларда тұратындар бар, қашық жерлерде тұратын бар. Оның барлығы тек қана мәдениеттің арқасында, мәдениет проблемалардың шешімі деп айтуға болады. Және бұл өсіп жатыр оның ықпалы. Және адамдар 300-400 жыл бұрын қаншалықты ақылды, саналы, парасатты болған. Адольф Кутлетті оқып жатыр, мен қазір ол статистиканың негізін салушы. Және ол туралы оқыған кезде ол келіп осы статистикалық құралдарын қолданатын болса, жақсы болар еді деп ойлайды. Мен ЮНЕСКО-ның базасына барып, осы деректерді алып, анализ жасап, талдау жасағанды жақсы көремін. Ол да соны жақсы көретін сияқты. 450 жыл бұрын қайтыс болса да. Бұл мәдени факторлардың барлығы бізге мынадай мүмкіндік берді. Бір жағынан өзіміз үшіздің жағдайымызды жақсартуға мүмкіндік берді. Екінші жағынан ол, үлкен рахмет, кешірім сұраймын, Хок мырза, сізбен жеке сөйлескен кезде біз мысал келтірген болатырсыз. Егер адамды гориламен салыстыратын болсақ, физикалық тұрғыдан жабай табиғат аясында жануар адамға қарағанда әлдеқайда бейімдей алады тезірек жабай табиғатта. Яғни біз өзіміздің мәдени байланыстарымыз арқылы топтасып өмір сүргетінімізге байланысты, әлеуметтік байланыстарымызға байланысты ғана осы көріп жатырмыз деп айтқан болатын. Ал жабай табиғатқа гориламен бірге салса, әрине біздің өмір сүру мүмкіндіктеріміз горилладан әлдеқайда төмен болады. Тірі қалу мүмкіндігіміз. Иә, осымен солай ойлаймын, біз келісеміз. Мысалы, кейбір мәдениеттерде мұғалімдерге үлкен құрметпен қарайды. Ақшта мұғалімдерге енді онша құрметпен қарамайды қоғамда. Кейбір мәдениеттерде үлкен адамдарға үлкен құрметпен қарайды. Кейбір мәдениетте керісінше жастарға, балаларға үлкен құрметпен қарайды. Мексикалық мәдениетте олай емес, енді осы. Яғни
осы қоғамдағы дәстүрлер барлығы мәдениетке негізделеді. Және қоғамның қалай ұйымдастырылуы мәдениетке тұрса, мәдениетке негізделеді. Алматыда мен бір жыл тұрдым. Мен таң қалдырған бір нәрсе, біз әлеуметтік байланыстардың өзгеру туралы ойланамыз, яғни гаджеттардың көбеюі, интернеттің ролінің өсуі біздің бір-бірімізбен тіл табысу қабілетіне кері ықпал етеді, біздің мүмкіндіктерімізді керісінше шектейтін сияқты бір жағынан. Психологтардың зерттеулері бойынша, осы аутизмнің көбеюі жаңадан туған балалардың арасында тағы да соның дәлелі шығар. Біздің ғылыми-техникалық прогрессіміз, біз неғұрлым азырақ сөйлесетін сияқтымыз, соған әкелетін сияқты, бірақ ол бір қарағанға ғана шығар. Осы сұрақты қойған кезде менде мынандай бір ой пайда болды. Бұл білім беру парадигмасына әсер етпей ме? Бір-біріңді мәдени жағынан байытуға кері әсерін тигізбей ме? Сұрақтың бірінші түрі, бірінші бөлімі маған байланысты болды. Мен интернетті, мысалы, өзіме қажет кітаптарға жету үшін пайдаланам. Интернет архивтарға, Google Book-тарға қарап, кітаптарды қараймын. Кеше немесе алдыңғы күн айтқандай, мен үнемі кітаптарды оқимын, үнемі әртүрлі материалдарды қараймын, сонымен үздіксіз айналысам. Мен статистиканың өсуі жөнде тарау жазғалы жатырмын. Статистиканың дамуы білім беруге өте үлкен ықпалы етті. Интернеттің бір жағымсыз жақтарының бірі, қазақстандық адамдар бұл туралы білеме, білмейме, білмейм. Ақышта ол осылай, Германияда бұл барма білмеймін, өйткен мен немше оқи алмаймын, орша оқи алмаймын, бірақ мен ағылшынша оқи аламын. Интернеттің жағымсыз жағы ксенофобия, нәсілшілдік, зорлық-зомбылыққа шақыру, сияқты нәрселерді. Бұнда халқынтың, бұл адамзаттың жалпы бір өте жағымсыз көрінісін көрсетеді. 50-ші жылдары мен бастауыш мектепте болдым, және олар бізге жергілікті кәсіпорындар, энергетикалық компаниялардың фильмдерін көрсететін, және оларды сыныпта көрсететін, және біреуі ядралық энергетика туралы болды, және бір адам костюм киген, бізге бір көмір сияқты көрінген бір нәрсені ұстап тұрды, бір кішкентай көмірді, және осы сияқты үлкендігі уран мыңдаған үйлерді энергиямен қамтамасыз ете алады деп айтқан болатын. Өйткені ол бізге айтқан жоқ, бірақ та оны алған кезде бұл ядралық зауытта бір апат болса не болатын, қалай өзгеретін, оны қалай сақтау керек екен айтпады. Біз уранның жағымды жағын көрдік, яғни одан электр жарығын алуға болатын, және ұзақ уақыт бойы оны қолдануға болатын. Өйткені біз кейбір кезде бір нәрселерді жаңадан жасап шығарған кезде оның жақсылыққа немесе жамандыққа апаратын саналы түрде ойламаймыз. Яғни, және ол мүлдем басқа салдарға әкелуі мүмкін. Біз қаншалықты ақылды, қаншалықты парасатты болғанымызға қарамастан, озық болғанымызға қарамастан, біздің жасаған өнертабыстарымыз неменеге әкелетін білмейміз. Бірақ мысалы, көлікті жасау, қаншалықты табиғатты ластады. Мен үшін менде де көлік бар, мысалы, ол өте ыңғайлы, бірақ сол өнертабыстың өзі табиғатқа қаншалықты жағымсыз ықпал етті.
оптимизм мен пессимизм үнемі бірге болу керек деп ойлаймын. Оптимизм мен пессимизм адамның жүрегінде, адамның өмірде өте маңызды рөл атқарады деп ойлаймын. Адамзат өте бұл туралы ойлай бермейді. Бізде 7,5 миллиард адам бар, және 20-шы ғасырда жер халқы екі еселенді, және жер қаншалықты адамға төзе алатын білмейміз. Колорадо университетінде профессор 2013 жыл қайтыс болған, ол былай деп айтқан болатын. Жаһандық климат өзгерісінің аспектісі кез келген адамның әрекетіне байланысты болса, жер адамдардың өмір сүруіне ыңғайлы орта ретінде өзінің әлеуетін тауысты деген білдіреді. Жаһандық климаттық өзгеріс адамның әрекетіне байланысты болып жатса, яғни ол адам, ол жер өзінің осы адамдарды өмір сүргізу әлеуетін тауысты дегенді білдіреді. Енді келіспеуіңіз мүмкін, келісуіңіз мүмкін, бірақ логикалық тұрғыдан бұл дұрыс. Қазақтар тек қана негізі көшпенділер де үнемі болмаған, және осы Американың тұрғылықты халқы сияқты сол жағынан табиғатқа өте ұқыпты қараған, яғни бұл жерде мәдениет міндетті түрде осы оқу бағдарламасына Қазақстанда сол мәдениетті енгізсе өте жақсы болар, дәстүрлі мәдениетті, өйткені ол табиғатқа өте осы аяушылықпен қараған, табиғатта өмір сүрген, осы табиғатта өмір сүретін адамдар айналасындағы осы табиғатты сүйеді деп айтуға болады. Қазақ мәдениетінде солай болған деп ойлаймын. Соны оқу бағдарламасында да көрсету керек міндетті түрде. Мүмкін мен бір нәрсені дұрыс түсінбеген шығармын, өйткені мен қазақ емеспін. Ақшыста да әртүрлі елдер, халықтар тұрады, олардың мәдениеттер бар. Менің ойымша, табиғатқа табиғатты аялау міндетті түрде оқу бағдарламасында ескерілу керек. Осымен мен қорытындылаймын, бітемін.